Мамандық таңдау адам өміріндегі басты таңдаулардың бірі. Ғалымдардың айтуынша, бұл істе мына нәрселерге мән берген жөн. Барынша көптеген мамандықтарды зерттеу керек, өзін өзі зерттеу қажет, өзіне ұнамды және ыңғайлы мамандықты таңдауы тиіс. Таңдаған мамандықты зерттеу, таңдаған мамандық бойынша өз күшін байқап көру. Әке көрген оқжанар, шеше көрген тон пішер деп. Және айтады, болар бала басынан дейді. Яғни баланың бейімділігін атана ерте жастан байқай білу керек. Оны жаңағы сен кім боласың өскенде дәрігер боласың болды мен балам дәрігер болады ал бірақ шын мәнінде ол бала шебер қолөнер бол кәсібін таңдауы мүмкін жақсы көруі мүмкін оны жаңағы кішкентайынан сен жаңағы не дейді прокурор боласың миына құя беріп ол бала оны жаңағы сезінбеген бала ондай нәрсені мысалы ол шын мәнінде оның бойы несі қабілеті шеберлікке қолөнерге бейім болуы мүмкін немесе шешендік өнер тіл жағынан ол баланың қабілеті болуы мүмкін немесе математикалық тұрғыдан физика көп ойлануы мүмкін сондықтан да сол баланың ерте бастан неге бейім екендігін ата-ана көре алу керек. Жастайынан бір мамандыққа икемделіп тәрбиеленбеген бала үшін мектеп бітірер шағында аз уақыт ішінде таңдау жасау үлкен стресс дейді мамандар. Негізі бізде көп балалар қандай жалпы мамандықтардың бар екенін білмейді. Үлкен мектеп даже 10-11 оқитын оқушылар мамандықтар жалпы қандай мамандықтар бар, қайда баруға болады деген сұрақ қоя бастайды. Яғни ол уақытқа дейін олар өз қабілеттерін қандай қабілеті бар екенін аша алмаған деген сөз. Бұл жерде қабілет жалпы ол мектеп табалдырығынан 10 жас, 11 жас тан бастап уже дамыта беру керек. Сол уақыттан бастап оны бір бағытта ары қарай бір бағытқа салып, сол бағытта даму керек бала. Баланың мамандыққа икемін алдымен атана байқап, кейін ұстаздармен бірлесе жұмыс жасау керек дейді тәрбиесінің меңгерушісі Нұрзият Құлжабаева. Енді балалар қазір мамандық таңдауды ерте жастан ойланса, неге бала икемденеді? Мысалы, отбасында атана соған көп көңіл бөлу керек та. Қандай өнерге немесе кәсіпке шебер болады ғой балалар, икемді болады, соған қарай атаны соған бағыт-бағдар беріп отса, сонымен қатар мектепте де мұғалімдер де оған бағыт-бағдар береді. Мамандығымды бастауыш сыныптан ақ таңдадым дейді. Бүгінгі кейіпкеріміз журналист Нұрила Ақберген. Мынандай сөз бар ғой, мамандық таңдауда және жар таңдауда қателеспеу керек деген. Сол сияқты мамандық таңдау ол балалық шақтан басталады. Мен үшін ол әдебиет пәніне қызығушылықтан басталды десем болады. Сол кездегі мұғалімнің сөйлеу әдісі, сабақ беруінің бір ерекшелігі мені баурап алды десем де болады. Содан бастап әдебиет оқыған сайын менің алдыма журналистика әлемі келе берді көз алдыма. Содан бастап осы мамандықты игеріп алсам деген арман туындады. Мамандықты қалай таңдаған жөн? Мен өзім тәжірибемде әр бала өзі байқап отсаң, балаңыз жас күнінен бастап, мектепке барғаннан бастап өз ыңғайлана бастайды, бір ыңғай. Соны байқау керек та, сол салаға жіберу керек ол. Ал мені қызым кішкентай кезінде қуыршаққа алды, енді тігінші боламын деп не алған, өз мамандығына түсе алмай қалды. Енді журналистика факультетіне түсті. Мен өз итермелеген жа жоқпын, іштеңке қылған да жоқпын. Мен өзім химия мамандығына жақын болғанмын, бірақ әке шешемнің ықпалына байланысты. Қазір энергетика саласына жұмыс істеймін, бірақ оған мен еш өкінбеймін, өйткені әке шешеме тек қана рахмет айтамын. Бала мамандықты ең алдымен қарап таңдаған жөн дейді педагог Нұрзият Құлжабаева. Қазіргі таңда көп мамандық есі не талпынып жатады балалар, экономист, заңгер болғысы келеді. Немесе жаңа грант көп бөлінетін жаққа барады. Бірақ та өзінің шын сүйіп жұмыс істейтін мамандығына бармайды. Психолог Жанерке Айдосованың айтуынша, барлық бала дарынды, тек сол дарынның көзін ашып, оны дұрыс дамыта білу қажет. Баланың қабілетін ашатын іс-әрекет ұйымдастырған жақсы. Кішкентай кезінен әр түрлі ұйымдарға беріп, мүмкін оның шығармашылық қажет қабілеттері бар ма, немесе интеллектісі жоғары. Бізде негізі психологтар шығармашылық интеллект деп, ақыл ой дамының интеллектісі де, физикалық
қабілеттер, сондай түрлі-түрлі салаға бөлет қабілеттерді. Сол салалардан кішігірім-кішігірім өзін көру. Мүмкін, егер ол арғарай өзін шығармашылық бір өнерде, музыкада таппаса, мүмкін ол спортта табу мүмкін. Немесе бір интеллектуалды салада табу мүмкін. Соның барлығын өзіне көрген жақсы, кішкентай кезінде. Баланың бір салаға бейімділігін байқаған атана оны дамытуға барынша тырысуы қажет. Жапонияда ғалымдар тәжірибе жасап, балаларға, ата-аналарға мынандай кеңес берген екен. Балаңыз енді жасөспірім кезде, оны әртүрлі ойыншықтармен ойнатыңыз, қайсына бейімделеді, соны арғарай дамыта береді екен. Оған басқа нәрсені алып келіп, араластырмайды екен. Яғни осыдан кейін оның адами бірінші болмысы қалыптасады, одан кейін бір кәсіпке деген оның сүйіспеншілігі қалыптасады. Бала кезімде болған бір жағдай менің мамандық таңдауыма қатты ықпал етті, дейді журналист Нұрила Ақберген. Айтқандай, бірінші, екінші сынында далада ойнап жүргенде бір журналист келіп, менен сұхбат алған болатын. Кейін ол теледидарға жарыққа шығып, біраз таныс көршілер маған айтып, рас қызық болған дейтін. Сол кезден бастап, ол да бір сеп тидау деймін. Осы мамандыққа бір шешіммен келуіме. Кейіннен мектеп бітіргеннен кейін кастинг болып жатыр деген хабарлама келеді. Мен сол телеарнаға барып, кастингтен өтіп бағымды сынап көрем. Содан өтіп кетіп кастингтен. Бағым жанды десем болады. Сөйтсем, сол телеарнаның басшысы мен кішкентай кезімде менен сұхбат алған кісі екен. Былай айтқанда өмірдегі сәйкестіктер. Ғалымдардың пайымдауынша өзі жақсы көрмейтін іспен айналысатын адам аурушаң болады. Қазіргі ата-аналардың көбісі, енді бәрі деп жалпы топырақ шашпаймыз, көбісі тура баласы 11-ші сыныпты бітірер кезде, емтихан тапсыратын кезде, жаңа университетке үлкен жоғары оқу орнына түсетін кезде, сен мына мамандықты таңдайсың деп, жаңағы түс көргендей, ұйқыдан тұрғандай сарт еткізе салады. Ол бала оған бейім емес, ондай нәрсені бірінші тесіп тұрған нелер болады, немесе грантқа түсіп тұрып амал жоқ. Осыны оқисын, басқа бізде мүмкіншілік жоқ дейтіндер болады мысалы үшін. Сондықтан ата-анасын рыза қыламын деп, жаңағы бала сол мамандықты оқып, бірақ та оның болмысы, оның жан дүниесі ол мамандыққа мүлдем келмейді. Сондықтан да дұрыс емес мамандық таңдағаннан кейін адам ол шаршап өтеді. Ол жаңағы бір ғалым кісі айтады екен, егер сен мамандық таңдаудан қателеспесең, онда сен айлық үшін жұмыс істемеген боласың деп. Мамандық таңдау өмірлік жолды таңдаумен пара-пар. Өз ісін сүйетін адамдардан ғана жақсы маман шығады. Ал балаға дұрыс бағыт-бағдар беру ең алдымен ата-ананың міндеті. Яғни білікті әрі бәсекеге қабілетті маман тәрбиелеу сіз бен біздің қолымызда.